Бұл поэма атақты ақын Тайыр Жароковтың «Зоя» туралы жыр поэмасы. Құрметті қалайық, мен осы поэманы осыдан 24 жыл бұрын екінші сынып оқып жүргенде нағашы әпкем Жәнипа Ұлы Отан соғысының жеңісінің құрметіне деп екінші класс оқып жүргенде жаттатып еді. Содан бері міне 24 жыл өтті. Ешқандай бір әрбінде мұтқам жоқ, соны айтып берейін қазір. Біздің сүйген Астананың, салтанатты Москваның, Тимирязев атындағы бау-бақшаның артындағы, жетінші үйде жас бой жеткен, көркем Зоя тұрды көптен. Зоя Астана көшесінде, өзге бой жоқ ешесінде, келе жатты қайтып үйге, кенет қатты радио. Тыңдаңыздар, тыңдаңыздар, тебінінен сезілді ызғар, тыңдап еді ызаланар, соғыс деген соғыққа бар. Жүрегіне мұз сепкендей, тұла бойы түршіккендей, Зоя ханым ішке тартып, жауға келіп отта шалқып, қуат құйып санасына, ұстай ұшты анасына. Қолыңды бер туған анам, мен қашанғы бірге болам, әлпештедің қандайымнан, сүйушедің маңдайымнан, мен майданға сапар шегем, жауды жеңем, елге келем. Қыз жанарым, қарашығым, қуанышың анашыңның, қасыңнанда қабағыңнан, ал сүйдесең сүйдім сәулем, ал күлдесең күлдім сәулем, қуан десең қуанайын, тілегіңді құбалайын, бірінші рет өзім үшін, сүйдім сәулем төзім үшін, екінші рет ерінің үшін, сүйдім ер бол елің үшін, деп құшағын аштанасы, құштанасын жастоясы, аязласып, азтыл десіп, амандасып, қош бол десіп, шеру тартқан қызмарышқа, кетті түсіп қозғалысқа. Төсін төсіп қара жерге, төрт тағандап жылжып өрге, балықтайын суда жүзген жерден беттеп жалғызбен, зығыры қайнап Зоя кетті, еміс жатқан жерге жетті, еміс жатқан үйді ептеп, қарап еді ол емектеп. Сонды ойланып Зоя қатты, қолмалды гранатты. Мектеп сәбет елінікі, қасы сәбет жерінікі, ішінде оның жау тұрғанда, жау бізге оқшау тұрғанда, атпай болмас демін қатып, гранатты жіберді атып. Гранаттың оғыменен, фашистердің тобыменен, партизан қыз шын тақсырды, талайына жер құштырды. Әйтсе де жау көп түсті, ақыры ол қолға түсті. Нақ жалмауыз жалғыз көзді, тергеу қалды Зоя қызды. Сенбесең қыз үйгер талған, аштырыңды айтпа жалған. Мен отталдым, мен өртедім, фашист біттің деп өртедім. Бал майданда қанша болдың, қанша болсам сонша болдың. Партизандар қайда жатыр, қайт жаныңды, ақыры өлдің. Қайда екенін айта алмаймын, айтқанымнан қайта алмаймын. Ебеді қызды шешіндіріп, оттан әкеп жанып жатқан, денесіне бастығарып, соған шыдап Зоя көніп, тұрған қалпы сертке беріп, бейне құрыш граниттас көзіне де алмады жас. Дүре соғып, ұрып болып, аяз ұстап азаптады, тоңбассың деп мазақтады. Жаутаңдап тек қара көзі, көктің бұқ боп солды жүзі, қыза жалдан сескенбестен, өлімде ешбір ескерместен, болсаң ажалмаған ғашық, қал келе бер құшақ ашып, кеп Зоя қыз айбат жасып, өмірімен амандасып, өлсем көкте күн қалады, сұлу айлы түн қалады, күнге ажал күшің келмейді, күн тұрғанда өмір өлмейді, компартия өмір күні деп ақырға шықты күні. Мұндай қызды өлді дер ме, өмірді өлім жеңді дер ме? Жоқ, өлген жоқ. Зоя тірі, жұрт аузында Зоя жыры.